Assalamu alaikum ardaqta ayın. Almaty arnasının tikeli eferinde qortındı jañalıqtar. Studiyada men Qayrat Sovetbekulu jäne ärptesim Bulbul Qalınır qızı. Bugün köretindäriñiz. Qazaqstan Xalqı Assambleyasının 31-ci sessiyasında prezident konstitusiyaga özgerisler men toqturular engizu boyunşa referendum ötküzüwdi ısındı. Bugün Almaty'da BKR uşağının apatına baylanıstı tergeu ayaqtaldı. Tekseris nätijesi qanday? Apatty jağdayğa ne äser etti? Вагнерлер Мержан Төребаев пен Мирхан Шерниязовты қамауда ұстау мерзімі ұзартылды. Олардың ендігі жағдайы не болмақ? Президент конституцияға өзгерістер мен толықтырулар енгізу бойынша референдум өткізуді ұсынды. Бұл туралы Қазақстан Халқы Ассамблеясының ел бірлігі жаңарған Қазақстанның тірегі атты 31-ші сессиясында айтты. Мемлекет басшысы референдум маңызды демократиялық институт екенін атап өтті. Алайда Қазақстанда референдум соңғы рет 1995 жылы қолданыстағы конституция бекітілген кезде өткізіліпті. Алдағы жылдары ассамблея қандай жұмыстар атқарады? Қандай мәселелерді шешуге басымдық беріледі? Асылбек Тойбек тарқатады. Таңтар оқиғасы бірлік, татулық және бейбітшілік мызғымас құндылықтарымыз екенін сезіндірді. Президент осыдан сабақ ала білуіміз керек және жағдай қайталанбау үшін қолдан келгеннің бәрін жасауға тиіспіз деді. Мемлекет басшысы жаңа сын-қатерлердің туындауына ықпал ететін геосаяси ахуалдың ушығып тұрғанына тоқталды. Оның пікірінше, мұндай жағдайда еліміздің азаматтық бірегейлігін нығайтып, отаншылдық рухты көтеруге баса мән беру керек. Бірлігіміз әр алуандықта деген басты қағидатымыз ешқашан өзгермейді. Біз жас ұрпақты нағыз отаншыл азамат етіп тәрбиелеуіміз керек. Олардың бойына татулық пен келісім, төзімділік, толеранттылық пен мәдени ықпалдасты құндылықтарын сіңіру айрықша маңызды. Президент жаңа Қазақстан дегеніміз шын мәнінде әділетті Қазақстан екеніне тағы да тоқталды. Ел ішінде бірлікті сақтау мақсатында конституцияға өзгерістер мен толықтырулар енгізу бойынша референдум өткізуді ұсынды. Референдум аса маңызды демократиялық институт. Алайда Қазақстанда ол соңғы рет 1995 жылы қазіргі қолданыстағы конституция бекітілген кезде өткізілді. Бірақ содан бері ата заңға 4 рет енгізілген өзгертулер парламентте сайлау арқылы жүзеге асырылды. Енді конституциялық реформа жалпы халықтық дауыс беру арқылы орындалады. Осылайша референдум әрбір азаматқа ел тағдырын шешуге тікелей қатысуға мүмкіндік береді. Осы реформалар қолға алынған кезде конституцияға енгізілетін өзгерістер мен толықтырулардың жобасын парламент қарайды деп ойлаған едік. Бұл қолданыстағы заңнамада орныққан рәсімнің бірі. Алайда алдағы ауқымды әрі маңызды өзгерістер ел болашағына айрықша әсер етеді. Сондықтан мен ата заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізу жөнінде республикалық референдум өткізуді ұсынамын. Қасым Жомарт Тоқаев өз сөзінде Қазақстан Халқы Ассамблеясы қызметінің үш негіз құраушы басымдығын айқындап берді. Біріншісі, саяси реформаларды жүзеге асыру ісіндегі Қазақстан Халқы Ассамблеясының рөлін нығайту, ақпараттық жұмыстарды күшейту және ұйымның қоғамдағы әлеуетін арттыру мәселесі екінші басымдық ретінде аталды. Үшінші басымдық құқық қорғау қызметін күшейту. Осы бағытта ассамблея медиацияға негізделген кәсіби келіссөз жүргізушілердің бірегей институтын қалыптастыруға кірісті. Нужно создать учебный центр этномедиации. Этномедиация оқу орталығын құру керек. Онда тұрақты оқу курстарын ұйымдастырып, аудандық деңгейдегі мемлекеттік қызметшілердің басым бөлігі даярлықтан өтуі тиіс. Ақпарат және қоғамдық даму, білім және ғылым министрліктеріне мемлекеттік басқару академиясымен, Қазақстан Халқы Ассамблеясы хатшылығымен және басқа да уәкілетті органдармен бірлесіп, осы мәселе жөнінде жүйелі ұсыныстар енгізуді тапсырам. Мемлекет басшысы алуан түрлі мәдениетімізді танытатын бірегей ақпаратты кеңінен таратуға, ауқымы кеңейіп келе жатқан қазақ тілді аудиториямен тығыз жұмыс істеуге шақырды. Оның пікірінше, Қазақстанның дамуына өзге этностардың қосып жатқан үлесі туралы мемлекеттік тілде айту өте маңызды. Осы бағытта жұмыс істейтін бұқаралық ақпарат құралдарына қолдау көрсетіледі. Бұдан бөлек Қасым Жомарт Тоқаев келесі айда жаңа диалог алаңы ұлттық құрылтайдың алғашқы отырысы өтетінін хабарлады. Бұл жиын еліміздің дамытудың өзекті мәселелерін талқылау үшін қоғамды жұмылдыруға бағытталған. Асылбек Тойбек, Ринат Утеев, Нұрлан Өтеген, Алматы телеарнасы, Президент телерадио кешенінің көмегімен.
Жаңа Қазақстан үшін ел бірлігі мен мемлекетшілдік маңызды. Халықаралық қазақ тілі қоғамдық бірлестігінің вице-президенті Максим Рожин Қазақстанда ешкім тегіне, жынысына, ұлтына, нәсіліне, тіліне, дініне қарап бөлінбейді. Алайда әрбір азаматтың қазақ тілін білуі парыз дейді. Осы ретте ұлттық құндылықтардың мәнісін жете түсінуіміз керек дегенді алға тартты. Қазақтың жерін, қазақтың мәдениетін, қазақтың тарихын сүйетін болатын болса адам, қазақтың тілін де сүйе керек. Бізде білесіздер, әр ұлттың өзінің болашағына айқын қадам жасау үшін өзінің ұлттық құндылықтың сақтауында басталады мәселенің бәрі. Бүгін мен де осы мәселе жөнінде айттым. Президенттің өзі өз сөзінде де тілге көп мәселе, тілде көп мәселе жатқанын айттым. Бірліктің белгісі референдум, әрі ол халықаралық тәжірибе. Осылай деген президент жанындағы Қазақстан стратегиялық зерттеулер институты директорының орынбасары Алуа Жолдыбалина референдумның арнайы қадамдары бар. Ол тікелей халықтың қатысуымен болатын сайлаудың түрі дейді. Талқылаулар жүргізіледі, жұмыс комиссиясы құрылады. Сол комиссия әрбір бап бойынша үлкен талқылаулар жүргізеді, оны пікірталас болады, ұсыныстарды жинайды, сосын сол негізінде бір құжат дайындалады. Сосын сол құжат бұқаралық ақпарат құралдарын жарияланғаннан кейін барып қана халық оны талқылайды. Сосын жаңа арақашықтық сақтай отырып, ара уақыт сақтай отырып, сосын дауыс белгіленеді, яғни референдум өтетін күн белгіленеді. Кез келген демократиялық қадамдар біздің қоғамның тереңдеуіне әсер етеді. Белгілі саясаттанушы Мақсат Жақау президенттің бүгінгі үндеуін толықтай қолдайтынын жеткізді. Ол осындай конституциялық реформаларды жаңа Қазақстанның даму жолындағы бастамасы деп санайды. Яғни ел тұрғындары халықтық биліктің қандай болатынын және өздерінің болашағы үшін қабылданған шешімдердің қалай жүзеге асып жатқанын біле алады. Референдум дегеніміз ол халықтық талқыға салып, халықтың дауысын жинап алу. Сондықтан соңғы 95 жылдан бері жасалмаған референдум қазір жаңа Қазақстанның жаңа белестеріне өтуде сөз саяси реформалардың негізі ретінде көрінеді. Президенттің бастамасы бүгінгі бұл өте орынды бастама және жақсылықтың нышаны ретінде қабылдау керек. Ал жанұзағы әкім болса, президенттің қазақ тілін дамыту жолындағы тың ұсыныстарын байыппен тыңдағанын айтады. Сол үшін билік ана тіліміздің мәртебесін көтеру жолында батыл шешімдер қабылдап, нақты жоспар құру керектігін алға тартады. Осы ассамблея мәселесіндегі, сосын мына партиялардағы болып жатқан өзгерістер, президенттің ана аманат партиясынан шығуы, бұл жақсы құбылыстар негізі. Оны ел жалпы қолдап отыр. Өзге жаңалықтарға ойыссақ, Алматы облысында 40 жастағы жігіт туған анасын ұрып өлтірді. Алакөл аудандық полицейлердің дерегінше, ұсталған азамат оқиға болған күні ішімдікке тойып алып, өгей әкесі мен 62 жастағы анасын көгала қойдай етіп сабаған. Соққылардан ауыр жарақат алған әйел ауруханаға жеткізілсе де, оны аман алып қалу мүмкін болмапты. Күдікті азамат уақытша ұстау изоляторына қамалды. Аталған дерек бойынша Қылмыстық кодексінің 106 бабы 3 бөлімімен тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Алматы маңында апатқа ұшыраған БКР ұшағына қатысты тергеу аяқталды. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің мәліметінше, тексеру нәтижесінде БКР-дің Фоккер 100 әуе кемесі аспанға көтерілген кезде қанаттары өз симметриясын жоғалтқаны анықталған. Соның кесірінен ұшақ ұшу-қону жолағынан оңға қарай ауып кеткен. Одан кейін әуежайдың қоршауын бұзып, жекеменшік үйге соғылды. Комиссия ұшақ қанаттарының тепе-теңдігін жоғалтуына жердің мұз болуы әсер етуі мүмкін деген қорытындыға келген. Апатты тексеруге еліміздің уәкілетті органымен қатар Нидерланды корольдігінің арнайы ұйымы тартылды. Сондай-ақ мемлекет аралық авиация комитетінің тексерушілері қатысқан екен. Мейіржан Төребаев пен Мейірхан Шерниязовты қамау мерзімі тағы 2 айға ұзарды. Ұйымдасқан қылмыстық топқа қатысы бар деген күдікпен істі болған вайнерлер осыдан 10 күн бұрын тергеу сотының қаулысымен уақытша ұстау изоляторына қамалған еді. Адвокаттар оларды кепіл шартпен үйқамаққа жіберуді сұрағанымен сот ол ұсынысты қанағаттандырған жоқ. Еске салайық, осыдан бір жыл бұрын 169 адам Мудараба Кепитал қаржы ұйымына алдандық деп полиция департаментіне шағымданған еді. Келтірілген шығын көлемі 5 миллиард теңгеден асады. Қылмыстық жауапкершілікке 14 адам тартылған. Оның ішінде танымал әзілкештер мен блогерлер бар. Елімізде ұлттық бірыңғай тестілеуге өтініш қабылдау басталды. Білім және ғылым министрлігінің хабарлауынша сынақ 16 мамырдан 5 шілдеге дейін жалғасады.
талапкерлер негізгі ОБТ-ны екі рет тапсырып, үздік нәтижемен гранттарда тағайындау конкурсына қатысады. Айта кетейік, биылғы пәндер саны еш өзгеріссіз қалады. 3 міндетті және 2 таңдау пәні. Одан бөлек ерекше білім беруді қажет ететін түлектерге алғаш рет негізгі 240 минутқа қосымша 40 минут беріледі. Құрметті көрермен, жаңалықтың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Қаскелең тұрғындары көшеміз құжат бойынша қатып тұр, тек шын мәнінде жөнделмеген деп шағым айтты. Әкімдіктен әділдік сұраған жұрттың мәселесі қашан шешілмек? Жергілікті билік не дейді? Толығырақ мен Әлібек Шынтемір шындық іздеп қайттым. Мәдениет шағын ауданының тұрғындары қоғамдық көлікті жарты сағаттап күтуге мәжбүр. Алатау ауданында автобус тапшылығы қалай шешілмек? Бұл туралы толығырақ мен Наскейн Еркін тарқатам. Елімізде үй бағасы шарықтап тұр. Жылжымайтын мүліктің қымбаттауына не түрткі? Көп балалы ана 9 айлық бүлдіршіннің емі үшін көпшіліктен көмек сұрайды. Сәбиге сирек кездесетін диагноз қойылыпты. Менің аналық тілегім, өзім 5 баланың анасымын. Сіздерден өтініп сұраймын, балама барынша көмек берсеңіздер. Ақпарат легін одан әрі тізбектейміз. Көшеміздің аты бар, саты жоқ. Қаскелең қаласының тұрғындары осылай деп арнамызға шағым айтты. Тіпті жарықта жоқ көшемен кешқұрым жүруге бала түгіл ересектің өзі қорқады. Қаланың қақ ортасында отырып жол азабын тарттық деген елдің назын әріптесім Әлібек Шынтемір тыңдап келген еді. Көшеміздің ақши деген аты бар, алайда заты жоқ деген көпшілік жолымыз қағаз жүзінде ғана жасалыпты деп шағым айтты. Өйткені ақжағалылардың алдына барғанда түсініксіз жауап алыптымыз. Үлкен кісілер былтыр барған кезде солай деген. Официально уже бізде асфальт бар деп айтыпты акиматты. Акимат сосын не қыла алмаймыз, сіздерге асфальт сала алмаймыз деп айтқан. Жол шұрық-шұрық қыста тіпті машинелер жеңіл жүре алмайды. Енді балалар сабақтан кеш қайтады. Ол кездерде де свет жоқ мына көшеде бәрінде. Яғни маршрутка жоқ. Көшемізді тек құжат бойынша ғана қатып жасақ қойды деген қалың жұрт. Мына кәріз құдығында жай есеп үшін салған деп отыр. Өйткені қақпағы болғанмен мүлде жұмыс істемей тұр деп налайды. Бұның примерно бір 4 жылдай болған шығар. Шамамен нақты білмеймін, бірақ бізге көршілерге бәрін әбеш әкетіп, осы көшеге полный төседі. Тас аралас құмды төседі. Асфальттаймыз, о басталды, міне деген кезде біз енді қуанып сөйтіп отыр едік, бірақ результат жоқ. Мынаны қараңызшы, қазір менің байқағанымдай оның ішінде енді ешқандай су жүріп жатқан жоқ. Ешқандай су жүріп жатқан жоқ. Қалада отырып, ауылдың күйін кешік деген ел жауапты мамандарға сауал жолдап, ресми құжатқа көз жүгіртпек болды. Ал жергілікті билік елдің бұлай шала бүлінуі ақылға сыймайды дейді. Себебі тұрғындар талап етіп отырған жол мәселесі жоспарға енді ғана енбек екен. Асфальт жасалған документ бойынша ондай документ жоқ. Ол жалған ақпарат. Заключениесін алдық. Былтырғы 21 жылда біз уже бюджеттік заявкаға кіргізіп қойдық. Ол жалғыз ақша емес, сол жаңа плодоконсервный ғой микрорайон. Достық көшесі, біз алдыңғы жыл достықты жасадық. Енді кезекті неде, кезекті следующем этапе у нас планируется вот эти 12 көше, примыкающие. Ашуланған ағайынның жағдайын жақсы білемін деген қала әкімі де қалың жұрт арасындағы қаңқу сөзге сенбеген дұрыс дейді. Айтуынша, бұл маңдағы көшенің жұмысы енді ғана басталады. Ал кәріз құбырларын қайта жаңартып беремін деді. Құжаттамалар дайын, жоспарда бар. Бірнеше көшеде базовый, соптөбе, соны айтып отырмын ғой сол. Қазір енді орталық көшені жасадық. Ана несімен тротуармен, көше жарығымен, сонымен бірнеше жерге су тартып жатырмыз, онда проблемалар шешіледі. Әкімнің ақпарынша көше жолдарының жартысы толық жөнделген, ал тұрғындар талап еткен көшеге уақытша тас төселмек. Әлібек Шынтемір, Ғани Қалуов, Алматы арнасы. Алматыда мәдениет шағын ауданының тұрғындары өте тар әрі сирек жүретін қоғамдық көлікпен қатынауға мәжбүр. Жұрт Шалғай ауданынан қалаға баратын бір ғана бағыттағы автобусты ұзақ күтуден шаршаған. Ауыр сөмке асынып, екі ықшам ауданның ортасында сабылатын оқушыларға обал дейді халық. Тұрғындардың бұл мәселесін қала әкімдігі оңтайлы шешпек. Қалай? Наскен Еркін айтады. Қала мен мәдениет шағын ауданы арасында мына бір ғана 122 нөмірлі автобус ғана қатынайды. Сондықтан да халық автобусты жарты сағаттап күтуге мәжбүр. Әсіресе мұндағы оқушыларға қиын, өйткені ауданда ешқандай мектеп жоқ болғандықтан балалар көршілес жатқан Саялы шағын ауданына баруға мәжбүр. Жарты сағат күтесің, даже мен алдында бір сағаттай күткен осы жерде 50 минут бір автобусты. Жеткіліксіз ғой, конечно, тағы да автобус болған қалаймыз.
Katnağın kıyın bizge. Avtobüste kede 20 minutka deyin kütüp kalamız. Kibir avtobüster öte köp okuşu keledi. Sonduktan avtobüska sıymaya kalan jağdaylarımız boladı. Осы жағын реттесеңіздер дұрыс болар еді. Бұл мәселені аудан тұрғындары қала әкімінің есептік кездесуінде көтерген еді. Қазір ықшам ауданда 15 автобус жұмыс істейді. Енді көлік саны мамырда 17-ге дейін көбейеді. Мәдениет ықшам ауданына 122-ші маршрутты біз қазір 15 автобусқа шейін көбейттік. Бір айдың ішінде 17 автобусқа шейін көбейту тағы да жоспарланып отыр. Жалпы биыл қалаға су жаңа 150 автобус әкелінеді. Соның көбі Алатау ауданына үлестірілмек. Осының арқасында жаңадан құрылған ықшам аудандарда қоғамдық көліктер жаңарып, жетіспейтін маршруттар толығады. Осы жылы біз енді 150 жаңа автобусқа заказ берген тұрмыз. Соның ішінде 100-і келді қазір. Соны маршрутпен бөліп отырмыз. Қазір есі сол ішінде 122 маршруттан басқа қосымша біз жаңа автобустарды қосамыз. Интервалды осы жаңа айтып отқан жаңа 30-40 минуттың орнына шейін біз 10-15 минутқа шейін қысқартамыз. Бұдан бөлек Алатау ауданында 15-ші маусымға дейін 3 жаңа маршрут ашылмақ. Олар Шаңырақ 1 мен Ұлжан 2, Мәдениет тұрғын үй кешені мен Өжетті, Қарасу шағын аудандарын қамтиды. Ал 115-ші бағыттағы автобус толықтай жаңарады. Сондай-ақ жыл соңына дейін 50 жаңа аялдама салынбақ. Наскен Еркін, Ялкунжан Ашимжанов, Алматы телеарнасы. Елімізде тұрғын үй бағасы шарықтап барады. Стратегиялық жоспарлау және реформалар агенттігі ұлттық статистика бюросы биыл қолданыстағы пәтерлерді сату 27,7%-ға, жаңа тұрғын үйлерді сату 20,3%-ға өскенін мәлімді. Одан бөлек баспананы жалға алу құны да қымбаттап кеткен. Бұған ең алдымен теңгенің құнсыздануы мен әлемдік экономикалық факторлар әсер етті дейді мамандар. Ал жылжымайтын мүлік агенттіктерінің сарапшылары нарықта бағаның өсуіне қарамастан елде бір жылда 46 мыңнан аса үй сатылған мәлімдеп отыр. Баспана құны арзандай ма? Сарапшылар не дейді? Әріптесім Аяулым Көлжігіт шолу жасаған еді. Міне өзде студияға келді. Толықтырып айтып берсе, Аяулым, тізгін өзіңде. Я Қайрат, өзің айтқандай соңғы 2 жылда баспанаға сұраныс тудырған халық саны көбейіпті. Ал тек былтырмен салыстырғанда сату мәмілелерінің саны 45,6%-ға артқан. Бұл ұлттық статистика бюросының мәлімдемесі. Ал тұрғын үй бағасының шарықтауына бір емес бірнеше фактор әсер еткен. Бұл туралы сәлден соң. Елімізде баспана 2021 жылы қымбаттай бастады дейді мамандар. Сол жылы ақпанда сатып алу сату келісім шарты көп жасалыпты. Бірақ жазда баға бір шама тұрақталған. Алайда бір жолғы зейнетақы төлемінің шекті мәнінің өзгеруі тағы да қымбаттаушылыққа алып келді. Зейнетақы жинағының шекті мөлшері өсті деген ақпарат тарағаннан кейінгі 3 тәулікте NPF отбасы.kz платформасы арқылы 46 мың өтініш келіп түскен. Бұл пәтер бағасының 15%-ға кей өңірлерде тіпті 30%-ға дейін шарықтауына алып келді. Ал бұл әлемдегі экономикалық жағдай мен теңгенің құлдырауына байланысты бұл көрсеткіш тағы да ұлғайды. Құрылысқа қажетті шикізат пен материалдардың қымбаттауы, логистикасы да нарықта үй бағасының өсуіне әсер етті. Одан бөлек мемлекеттік бағдарламалар қатарының көбеюі баспанаға сұраныс тудырған. Соның салдарынан қазір қолданыстағы пәтерлер құны тағы 27,7%-ға, ал жаңа үйлер бағасы 20,3%-ға өсті дейді мамандар. Нарықта бағаның өсіміне әсерін тигізіп жатыр. Өйткені сұраныс туып жатыр. Төлем қабілеті бар адамдар пайда болып жатыр нарықта, және оны банктер береді, ал ұсыныс берушілер оны біледі. Нәтижесінде бағасын көтереді. Теңгеміз қатты құнсызданған кезде, сол кезде шарықтап, теңгеміз қайтып күшіне ене бастаған кезде, қатты үйдің бағасын түсіп отқанын біз көріп отқан жоқпыз. Одан бөлек пәтерлердің құны жылжымайтын мүліктің орналасқан жеріне байланысты өзгереді дейді сарапшылар. Мәселен, Алматының орталығындағы қолданыстағы үйлерді алуға ниет білдіретіндер көп екен. Сәйкесінше, бұл үйлердің де құны қымбат. Қазіргі уақытта мұндай баспаналардың бір шаршы метрі 650 мыңнан 740 мың теңгеге дейін бағаланып отыр. Ал жаңа тұрғын үйлердің бір шаршы метрі 350 мың мен 450 мың теңге аралығында белгіленіпті. Бірақ алдағы уақытта үй бағасы бүгінгі көрсеткіштен төмендемейді деген пікір білдірді.
Цены будут в дальнейшем корректироваться, исходя из цен на... Баспана бағасы құрылысқа қажетті материалдар мен шикізаттардың құнына қарай өзгеріп отырады. Бұл жағдай жаңа тұрғын үйлердің бағасына әсер етеді. Егер жаңа баспана қымбаттаса, сәйкесінше қолданыстағы пәтерлердің де құны шарықтауы мүмкін. Бірақ соңғы 2 жылда бұл үрдіс керісінше болып, қолданыстағы үйлердің бағасы бірінші өсті. Одан бөлек елде баспананы жалғалу құны да өскен. Бұл жағдайға да тұрғын үйдің қымбаттауы әсер етті. Сондай-ақ Ресейден келген азаматтар тарапынан пәтерді жалғалуға сұраныс көбейген. Жалпы қымбатшылық қазір бүкіл әлемді жайлаған дейді мамандар. Мәселен, былтыр үштікте көш бастаған Гонконгте үйдің 1 шаршы метрі 32 мың долларға, ал Сингапурде 17 мың доллардан асты деп бағаланған. Еліміз бұл тізімдегі 107 мемлекеттің ішінде 100-ші орынды иеленген. Қайрат, мендегі бар ақпар осымен тәмам. Сөз өзіңде. Рахмет, аяулым. Құрметті көрермен, бағаның өсуі және үй нарығы жайлы айтып берген әріптесім аяулым Көлжігіт болатын. Алматыда жаңа балет театрының құрылысы аяқталып пайдалануға берілді. Оны Basis Construction компаниясы салған. Мәдени ғимараттың жалпы ауданы 14 000 шаршы метрді құраса, көрермен залы 700 адамға есептелген. Алматы театры классикалық балет қойылымдарынан бөлек басқа да іс-шаралар өткізуге қауқарлы. Толығырақ әріптесім айтады. Алматы театры әлемде үздік саналатын балет сахналарынан кем түспейді. Мұнда түрлі форматтағы презентациялар мен ауқымды қойылымдардан бастап таңғажайып шоуларға дейін ұйымдастыруға болады. Белгілі сарапшылар мәдени ғимараттың өте сапалы салынғанын, әрі заманауи талаптарға сай екенін айтады. Здесь я хочу отметить, мұнда еден Арлекиннен жасалған өте сапалы, оны тек балетте қолданады. Сахнадағы әртістердің керемет сезімді бастан кешері сөзсіз. Мұндағы жарық та барлық техникалық талапқа сай. Basis Construction компаниясы театр құрылысынан бөлек техникалық жағына да басымдық берген. Ғимарат алдағы уақытта қаладағы ірі орталықтардың біріне айналары сөзсіз. Алматы театрының жалпы аумағы 14 000 шаршы метрді құрайды. 4 қабаттан тұрады. Залға 700 адам еркін сыйып кетеді. Одан бөлек ішінде мейрамханалар мен арнайы тамақтанатын орындарға дейін бар. Ал мәдени орталықтың қасбеті табиғи тастармен қапталып, сәндік өрнектермен безендірілген. Алматы театр бұл біздің құрылыс компаниясымен 2 жыл төңірегінде салынған нысан. Бұл жерде 1500 адамдай жұмыс істеді. Basis Construction компаниясы пайдалануға берген театр әртістердің және алматылықтар мен қала қонақтарының көңілінен шығып сүйікті орындарына айналатынына сенімді. Әл-Фараби мен Назарбаев даңғылдарының қиылысында орналасқан ғимаратқа 7 мамырдан бастап кіруге болады. Жаңа сахнада алғаш болып атаңызға айналған Борис Эйфман балетінің әртістері өнер көрсетеді. Берік Қанапиянов, Әнуар Амангелдинов, Алматы телеарнасы. Өмір үшін күресте әр теңге маңызды. Көп балалы ана Айдана Мұхтарқызы 9 айлық бүлдіршіннің емі үшін көпшіліктен көмек сұрайды. Сәбидің ми жасушалары дамымай, бір емес бірден 7 диагноз қойылыпты. Дәрігерлердің айтуынша, кішкентай бөбектің психикалық және физиологиялық дамуы өзінің жасына сай келмейді. Енді баланың өмірін сақтап қалу үшін ата-анасы шетелге аттануға мәжбүр. Бірақ ол үшін қомақты қаражат керек. Омар Айдана Мұхтарқызының кенже ұлы 9 айлық бүлдіршін көз ашып дүниеге келгелі бері ауруханада ем алып жатыр. Анасының айтуынша бала шала туылған, босану кезінде миына қан құйылыпты. Кесірінен қазір бас миы күннен күнге ұлғайып өсіп барады. Балаға шұғыл ота жасалмаса, мұның алдын алу қиын екенін айтады. Неонатолог дәрігер мені бөлмесіне алып кіріп айтты, балаңыздың туылып жатқанда тамыры үзіліп миына қан құйылған деді. Балаңыз инсульт алған, миына құйылған қалып тромбқа айналған деді. Содан гидроцефалия диагноз қойылды. Тромбтар қатқаннан кейін бала басы өсе береді. Баланың емі үшін қомақты қаражат керек. Жас отбасы Түркия елінің мамандарына сеніп Стамбулдан ем қабылдауды жоспарлап отыр. Ал ол елдің медицина қызметкерлері баланың бас сүйегіне жасанды аппарат қою керек дейді. Шетелдік дәрігерлер ота құнын 24 миллион деп бағалапты. Менің аналық тілегім, өзім 5 баланың анасымын. Сіздерден өтініп сұраймын, балама барынша көмек берсеңіздер. Қолдан келгенше 100 теңге, 200 теңге болса да көмек беріп, солай балама тез арада қаражат жинасақ. Баламның күнде тек қана дәрілермен ғана ұйықтайды, бұл оңай емес балаға. Бауырына, басқа ағзаларына зиян. Күнде дәріміздің өзіне 15-20 мың теңге кетеді. Дәрігерлер 9 айлық бүлдіршіннің психикалық және физиологиялық дамуы өзінің жасына сай емес дейді. Қазір порталға сәйкес неврологиялық емін толық қабылдап жатыр.
Maksutlu Omar 9 aylık bala. Bizde ekinşilik kan kuyuldan kengi jene kabınudan kengi obstruktivti гидроцефалия диагнозмен ем алып жатыр. Қазір кезде жағдайы орташа ауырлық дәрежесінде. Нейрохирургтардың бақылауымен емін алып жатыр. Және біз өз жағымызда неврологиялық емді де жүргізіп жатырмыз. Сырқатқа шалдыққан Омардың ата-анасы осыған дейін де түрлі қорлар мен қайырымдылық топтарға жағдайын айтып жүгінген екен. Десе де көп болып жинаған қаражат баланың емі үшін әлі де жеткіліксіз болып тұр. Бүлдіршіннің сауығып кетуіне қол ұшын созамын деушілерге экранда көрсетілген телефон нөмірлеріне хабарласуына болады. Ұлағат Арғын, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы. Алматыда қазақ әдебиетінің классигі Ғабит Мүсіреповтің туғанына 120 жыл толуына орай кітап жарық көрді. Жинақты шығарудағы басты мақсат ақын ойлары мен нақыл сөздерін халық арасында кеңінен тарату. Мүсіреповтің хаттанасы туындысы жазушының шығармашылық шеберханасын зерттеушілерге үлкен мұра болмақ. Өзі 17 жыл тұрған үйінде музей халыққа қызмет көрсетіп келе жатыр. Енді мына 120 жылдық мерейтой қарсаңында біз көп жылдардан бері жинастырып, жағы әр түрлі архивтерден жұрттың қолындағы жағы хаттарды жинастырып, басын құрап, сұрыпта біріктеп, жүйелеп, соны үлкен бір кітап қып шығардық. Баспа хронологиялық тәртіппен орналастырылған, сондай-ақ кітапта Сәбит Мұқанов, Ғабиден Мұстафин сынды қазақ әдебиетінің көрнекті өкілдерімен бірге түскен фото суреттер де бар. Ақын мұрагерлері мұндай парасатты пайымдайтын жинақтар әлі де жарық көре бермекті. Сегодня очень торжественный день. Біз қуанып тұрмыз. Әкемнің әлі де жарық көрмеген мұраларының тұсауы кесілді. Ең алдымен музей басшылығымен осындай құнды жинақты шығаруға атсалысқан Қазақстан жазушылар одағына алғыс айтқым келеді. Құрметті көрермен, жұмада келіп түскен ақпарат легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар. Демалыстарыңыз сәтті өтсін. Қайраттарыңыз қажымасын.